Иә, әйел әлі де қоғамның тыныштығын күзетеді. Әйелден батыр да шығады, батыр да туады. Ешбір саланы әйелсіз елестету мүмкін емес. Мұның рас, Ламбриан. Елдің атқамінерлерінде бір топ қыз келіншек күзетіп жүр. Ішкі істер министрлігіне қарасты үкіметтік мекемелерді күзету жөніндегі полиция полкының штабындағы әйел офицерлермен әріптесі Мөлдір Нұрман тілдесіп қайтқан еді. Офицеріміз алар. Отырыңыздар. Офицер әйелдерге де ерлерге де арайлым жетекшілік етеді. Ол білдей бір штабтың бастығы. 800 полицей арайлым Жұбанназароваға қарап сап түзейді. Оның Астанада қызмет етіп жатқанына 2 жылдан енді асты. Капитанның арманы генерал болу. Мен әйел адам болсам да, біздің ең басты мақсатымыз бұл қоғамдық тәртіпті күзету және осы Қазақстан Республикасының азаматтарын қорғау деп есептеймін. Сондықтан біз әйел, еркек деп бөлінбейміз. Осы салада жүргеніме 10 жыл болды, 10 жылдан асты. Енді 10 жылым мен үшін 10 күнде өтіп кетті. Майгүл подполковник бұл шенге ол 13 жылда жетті, білікті. Ұстаз күндіз тәртіп сақшыларын оқытады, кешке қоғамдық тәртіпті күзетеді. Инспекторлардың жауынгерлік даярлығына жауапты тұлға. Таңды таңға жалғап қызметте жүр. Десе де негізгі міндетін ұмытқан жоқ. 3 баланың анасы. Біз бәріміз де офицеріміз, форма кигеннен кейін қоршаған ортамызға қарай бейімделеміз. Мысалы, біз бұйрыққа бағынамыз. Қай салада жұмыс істесе де адам өз ісінің маманы бола білу керек. Үкіметтік мекемелерді күзетушілердің бірі Диана Кенжеғалиева. Бұл іске бұрымдылардың алынуының өзіндік себебі бар. Ел парламенті мен министрліктер үйіне келуші әйел затын тексеру міндеті жүктелген. Оларға басты талап төзімділік. Мысалы, адамдар шығады, сосын қайтан кіргенде уже тексеруден өткілері кемейді. Мен жаңағына шықтым ғой деп, сондықтан да біз осы инструкция бойынша деп сосын түсіндіреміз. Еліміздің ішкі істер органдарында 10482 офицер әйел бар. Оның 1035-і күзет қызметінде. Ал Астанадағы үкіметтік мекемелерді күзету полкының құрамында 100 қыз келіншек жүр. Әттеген айы 10500 офицер әйелдің қаншасының сержант, лейтенант, капитан, майор, полковник екені белгісіз. Мөлдір Нұрман, Мақсат Тастенбек, Жаңабай Ахмет, Қазақстан ұлттық арнасы.